Итак, уважаемая публика, дорогие зрители, это супер схватка. Сейчас будет нечто. Позвольте представить вам соперниц. Эта спортсменка представляет город Шымкент. Она является пятикратной чемпионкой по дзюдо. Ей 32 года, вес ее 78 килограмм ровно. Она еще и семикратная чемпионка по казак-курес. Рост ее 168 сантиметров. Дорогие друзья, дамы и господа, поддержите. Это первая девушка-чемпион, которая является обладательницей пояса лиги Алаш Прайд. И сегодня она представляет базовый стиль ММА. Поприветствуйте Замзагуль Пайсолаевна! Внимание, ее соперница, ее базовый стиль бразильское джиу-джитсу. Возраст ее 19 лет, вес 74 килограмма, ровно рост 168 сантиметров. Поприветствуйте ее, Еркежан Ерланова! Итак, у нас супер схватка. Пожелаем спортсменкам удачи, ваш рефери. Ерланова. Извиняюсь. Подождите, у нас по правилам, где суперсхватки, который каждый стиль участвует, он, скажет, защищает свой стиль. Еркежан, она заявилась как 17-кратная чемпионка по БЖЖ, поэтому она должна бороться именно в кимоно. А она заявилась как ММА, поэтому нужно соблюдать правила. Так, Мы вот попросим здесь, одеть ги. да. Такая поправка. Олжас, с точки зрения судьи, очень опытного, давай посмотрим эту схватку. Замзагуль в своем крайнем поединке завоевала пояс лиги Алаш Прайд. Она старше, она опытнее. Ну и что сейчас противопоставит Ерланова Замзагуль? Да, Замзагуль является очень опытной спортсменкой. Также она является представителем ММА. Поэтому у нее вполне хватит навыков противостоять в партере, да и для победы, конечно. Потому что опыт, как говорится, все-таки может зарешать. Но здесь мы видим, как представительница БЖЖ забирает спину. Почему не могут себя дзюдоисты проявить? Не для них это правило? Ну, скорее всего, да, представители грэпплинга и джиу-джитсу больше адаптированы, наверное, к таким правилам в борьбе без правил, можно так сказать, как был первый намат, также здесь, я думаю, и поэтому более успешный, наверное, и БЖЖ, и грэпплинг более успешный. Вот с этой позиции что можно Ерланову сделать? Ну, у Ерлановой здесь очень много вариаций. В принципе, она здесь может выходить на удушающие треугольники, на армбар. Также может свободно атаковать сейчас свою правую ногу Замзагуль, выходить в позицию кейгард и заходить болевой на ногу. Но здесь их поднимают в стойку, потому что обоюдная, ну, как говорится, сушка, да? Пассивность, да. Ну да, это хорошо, что не дают вот именно, сказал, сушку делать, потому что теряется динамика и становится скучновато. И зрители, которые не так разбираются в правилах других видов спорта, иногда скучают, слушая борьбу. 3-3 пока. Да, счет сейчас равный, но я думаю, в борьбе в стойке, конечно, у Замзагуль преимущество. Вот она сейчас выполняет
соперницу. Ей надо удержать ее в течение 3 секунд, чтобы заработать балл. Вот 8 минут, на твой взгляд, это много, мало или как комфортное время для схватки? В целом комфортное время. В целом, считаю, это очень достаточно для проведения волевого, какого-нибудь сабмишна. Но некоторые спортсмены, у кого плохая функционалка, конечно, могут и встать или дожить до конца. Как сохранить этот функционал? Только на тренировках нарабатывать? Да, это нарабатывается опытом, это тоже также приходит с опытом выступлений на соревнованиях. Потому что Стратегия нужна. нужна стратегия, потом вот, кто много выступает на соревнованиях. И если человек мало выступал на соревнованиях, может быть у него волнение, из-за этого тоже человек может устать, там, и переволноваться и так далее. Не найти себя, да? Ну вот снова позиция закрытый гард, да, у Ирлановой. Там Загуль пока впереди 5-3. Прием просят зрителей делать. Да, это прием путем сдавливания ребер. Сложно сделать. Надо хороший навык. Да, но я думаю, не у всех он получается. С этой позиции можете задушить? Вполне может задушить. Она занимает позицию side control. Если удержит 15 секунд, ей должны дать 1 балл. Там Загуль физически очень сильная девушка. Тем более с таким большим опытом выступлений. Она и за океаном билась. Совсем, наверное, получилось там у нее ярко себя проявить, но тем не менее немного девушек из Казахстана буквально, по пальцам буквально. 7-4. Вот она сейчас охотится за дальней рукой, но нет. Для пассивного ведения борьбы рефери поднимает стойку. У нас сколько? Больше 3 минут. Надо отыгрывать 3 балла. Это многовато, мне кажется, нет? Я думаю, это будет очень сложно, тем более их подняли в стойку. И я думаю, Замзагуль сейчас увеличит только разрыв баллов. И бросок сделать на 3 балла, наверное, Ерлановой сложно. Сразу сократить. Но если я не отставание. ошибаюсь, сегодня был только 1 3-бальный бросок. Или был еще? По-моему, да. По-моему, 3-бальный был 1. Броски были красивые. Это дзюдо, да? Я думаю, да, в дзюдо, в Казахшат пресс использует эту технику. Вот 3 балла, как раз о чем мы и говорили. Да, Замзагуль тоже подарила красивый бросок зрителям. 11-5, но здесь, наверное, такое отставание уже не отыграть. Замзагуль может досрочно сейчас. Вот она выходит на американу. И здесь, я думаю, достаточно сложно будет сделать на ближнюю руку. Возможно, и Жан опыта немножко не хватает. Молодая, все-таки, 15 лет. Вот Замзагуль выходит на прием. Нет, не получился. Подустала, мне кажется, Ерланова. Сейчас стоп, да? Все, стоп. Поздравляем, Замзагуль доказала, что она одна из лучших, наверное, в смешанных единоборствах. И здесь на номад-рестлинге свою силу продемонстрировала. Ужас, тебе большое спасибо, что уделил время.
Желаю удачи. Уважаемые дамы и господа, в этой схватке победу одержала Спасибо Замзагуль большое, спасибо всем Файзаланова. организаторам за такой турнир. В целом мы очень благодарны, что организаторы популяризируют спорт в целом и в частности борьбу. Пойдем. И тебе Во-первых, спасибо. я бы хотел разъяснить ситуацию, доброго. только что, которую возмущение Напомню пошло. вам, что со мной был Почему Олжас Еркежан Туржанов, сперва главный сняла, а потом одела судья куртку? Ассоциации по У нас грэпплингу по «Войска». правилам на мат Давайте рестлинга послушаем, лиги, что если человек спортсмены заявляется скажут. от своего стиля, он должен выходить. Вот только что у нас недоразумение произошло. Нуртаж Жумагал и схватка Абдразакова. Он сказал, что будет бороться в кимоно рукопашного боя, но одел армейскую рукопашку. Из-за этого было тяжелое противостояние Абдразаковым, где он травмировался. С Еркежан мы несколько раз с тобой разговаривали. Айттым, сен БЖЖ-нің намысын қорғаймын деп шықтың, осы кимономен деп. Замзагуль, өзіңіз білесіз, ол дзюдода күресе алады, қазақ күресінен күресе любой күресімен. Осы жаңағы сіздің жасаған несі әдісі кішкене дұрыс болмады. Сол үшін мына жерде көрермендер арасында осындай болып қалды. Жалпы осы күрес туралы, намат рестлинг туралы айта кетсеңіз, рахмет. Барлықтарыңызға сәлем. Мені қолдап келіп отырған жандарға барлықтарыңызға сәлем. Барлық жанға рахмет, мені қолдап отырған. Менің бапкерлеріме рахмет. Мына Қазақ батыры клубында мені Тоқтар ағайым, Витя ағайым, оның алдында жаттықтырған Мансұр ағайым, Қайрат ағаларыма рахмет. Енді мен басында бұл намат рестлингке келген кезде грэпплинг деп бергім келген болатын. Оны мен өзіңізге де айттым, сол үшін жоқ олай болмайды деп кесіп сіз БЖЖ дедіңіз. Енді Замзагүл апай базасы дзюдо, қазақ күресі. Кішкене захват ұстағанда маған қиындау болды. Себебі мен ол кісіден захват ұстай алмаймын ғой. Но намат рестлинг әкімшілігіне көп рахмет, Мақсат аға өзіңізге рахмет көп. Рахмет. Енді былай айтқанда сіз айтып жатырсыз, кимоносыз грэпплинг пен ММА өкілі болса, сіз жеңіске келесі реваншқа дайынсыз, дұрыс па? Ноги күресетін болсақ, грэпплинг ногидан күресіп көрейік. Келесі намат үште. Замзагуль, дайынсыз ба? Жалпы рахмет, керемет күрес көрсеттіңіз. Мен жаңағы айтқан, Еркежанға көп рахмет. Мен бір ай бұрын, бір ай қарсыласын таба алмадым. Көбісіне вызовта грек-рим, еркін күрестің қыздарына басқа, осы Еркежан ғана жасы 19 жаста болса да, мен Замзагульмен күресем деп сізге көп рахмет шыққаныңызға. Рахмет. Біз промейт компаниясынан осындай сыйлық. Самал, су. Рахмет. Рахмет. Замзагуль, жеңіс құтты болсын, енді әдемі күресті көрсеттің. Дзюдоның әдістерің, қазақ күрестің әдістерің, грэпплингтің әдістерің, джиу-джитсуның әдістерің, балмен емес, ауырды әдістермен жеңіске жеттің. Жалпы намат рестлинг туралы, осы күрес туралы сізден бір-екі сөз. Рахмет. Саламатсыздар ма, құрметті жиналған ағайым. Баршаңызға алғысым шексіз. Біз бүгінгі күн тарихты жазу күні. Со тарихтың ішінде әрбірлеріңіздің істеріңіз бағаланады. Болашақта бұл намат рестлинг деген үлкен-үлкен деңгейге жетеді деген өзім бірде-бір соған сенетін адаммын. ММА-дан мен бірінші қыздардың арасында шыққан кезде ең бірінші мен шыққам. Сол кезде халықтың сөздері көп болған, әйел адамға бұл не керек деп. Ничо, дәлелдедік, Құдайға шүкір, Алаш Прайдтың пойысы бізде. Өзбекстан еліне кетіп қалған жоқ. Сол сияқты әр есікті ашу оңай, әр есікті жабу оңай, ашу қиын. Сондықтан мен бүгін қыз басыммен осындай маған мақсат беріп тұрғаныңызға, Мәке, сізге үлкен рахмет. Мен өзімнің жеңісімді, ертең мені күйеуімнің туған күні, Маханов Мықтыбек Сүткент, ертең күйеуімнің туған күні, жеңісімді күйеуіме арнаймын. Мен 3 баланың анасымын. Сонда да күресіп жүрген адаммын.
Өмірде де күресемін, кілемде де күресемін. Менің басшым тұр, майор мырза Ақпанбеков Берден деген кісі. Алғысым шексіз осы кісіге. Тренировкаға бара жатырым десем, жұмысты сырт тастайды. Рахмет сізге, майор мырза. Басында убор жоқ атақ чесіп беретін ем. Сондықтан қазақ қызым Айталман жаудың бетін қайтарған. Еркежан саған алғысым шексіз. Менен қорықпай, батылдық танытып, боз кілемді менімен бөліскенің үшін. Рахмет. Жалпы осы Номад рестлингте қай күрескін келеді? Еркін күресін палуанның қызымен ба? Грек-рим күресін қызымен ба? Жәмила Бақбергенова, сен мен естіп тұрсың ба? Менің аяқталмаған бір ісім бар. Мен вольный күресімен барып, семен күресіп, саған ұтылғам. Енді давай, Номадқа кел. Екеміз күресейік. Бұйырса Мәке екемізге организовать етіп берсе, маған менің бетімді қайтарма. Менің қарында сіңілім ретінде қайтарма. Еркежан, давай, без проблем. Сен де кимоноң шешіп, бір күні Мәке организовать етсе, давай, күресейік. Күрес деген нәрсе оңай. Күресейік, құлайық, тұрайық. Бірақ өмірде құлағаннан жатып қалмайық. Ой, рахмет. Осы жана сенің күресіңді көріп, бізде демеушілер бар ғой. Жалпы осындай ұсыныс Қазгранит компаниясынан Шолпан сізге бір сөз, өзінің атынан бір сыйлық дайындап отыр. Кеш жарық спорт сүйер қауым, спортшылар. Керемет кеш өтіп отыр. Мақсат Сәкеновичке көп рахмет. Осындай спортшыларға осындай мүмкіндік берген. Сіздер өте мықты мотиваторларсыздар біздерге, біз бизнесмендерге. Біздер де сіздер сияқты күресу үстіндеміз. Сол біздің атымыздан Қазгранит компаниясынан кішігірім сізге сыйлығымыз. Рахмет. Көп рахмет. Рахмет. Жеңіс құтты болсын. Және Промейт компаниясынан сыйлық, және Самал компаниясына. Рахмет. Мана біздің Замзагүл Файзуланованың жүрек жарды сөзді естідіңіздер. Аралар жекпе-жектен біраз белестерді бағындап, Алашпайт нұсқасы бойынша чемпион атанды. Алашпайтта чемпион атану оңай емес. Бүгінгі таңда Қазақстан Республикасы парламент мәжілісі депутаты болып отырған Данияр Қасқарауовтың бұрындық болуымен осы іргетасы қаланған Алашпайтта чемпион атанған Замзагүл Файзуланова. Одан бөлек дзюдошы ретінде де танылды. Замзагүл Файзуланова қазақ күресінде жетіп меңгерген. Міне сол Замзагүл Файзуланова әкесі де Файзуланың да кезінде жақсы күрескен. Сол Шығыс Қазақстан облысының тумасы. Міне сол қызын осы Файзула Замзагүл тәрбиелеп, бүгінгі таңда міне Замзагүл бүкіл Қазақстанның мақтан тұтар балуанына айналып отыр. Міне өте иықтан асыра лақтырған нәрсені көрдіңіздер. Сөйтіп Замзагүл Файзуланова жеңіс жетіп, өзінің жеңісі күйеуін арнады. Ертең күні туған күні екен. Құтты болсын дейміз. Отбасылық бақыт, береке, шаттық тілейміз.